7-ші шақырылған Жамбыл облыстық мәслихатының кезекті 21-ші сессиясы өтті. Онда облыстағы жерлерді тиімді пайдалану, жер ресурстарын қорғау, жер телімдерін бөлу және игеру, бос жатқан жерлерді халық қажетіне қарай пайдалануды жоспарлау жөнінде атқарылып жатқан жұмыстар жайы айтылды. Аймақтың жер қоры 14,4 миллион гектарды құрайды. Оның 72% егін және мал шаруашылықтарын дамытуға қолайлы. Қазіргі таңда ауыл шаруашылық жерлерін пайдаланудың тиімділігін арттыруға кері әсерін етіп отырған факторлар да жоқ емес екен. Оның негізгісі жер пайдаланушы субъектілердің ұсақтығы. Мұндай кіші шаруа қожалықтары материалдық, техникалық және қаржылық жағынан әлсіз. Солардың салдарынан егістік жерлердің біраз бөлігі жыл санап игерусіз қалып жатыр дейді мамандар. Қазіргі кезде көлемі 1 миллион гектар жайылымға 249,000 мал басы шығарылды. Ағымдағы жылы тоғыз айында 155,000 гектар қосымша жалға берілді. Лесхоздағы жерлер дейсіздер, ол жалға беріледі. Сондықтан осы жұмыстар жүргізіліп келатыр. Төртінші бағыт ол жер пайдаланушылармен өнім жиналып алынған немесе жайылымы бос жерлерге кедергісіз мал жайы бойынша ауыл шаруашылықтар, кооперативтер мен шаруа қожалықтарымен меморандум жасау арқылы келісімшарт жасалды. Қазіргі кезде көлемі 486,000 гектар болатын 2071 шаруа қожалықтарымен меморандум жасалды. Сондай ақ жиында президент тапсырмасына сәйкес жайылым тапшылығын 2023 жылдың соңына дейін жою бойынша да қолға алынған жұмыстардың нәтижесіне тоқталды. Бұл мәселе бойынша тағы 3 спикер жарыс сөзге шықты. Жерді тиімді пайдалану бойынша кей аудандарда біраз кемшіліктер анықталған. Мәслихат отырысына келген Шу ауданы әкімі Сәкен Арубаев аудандағы ахуал туралы айтты. Халықтың мұқтажын қайтару жұмыстарын біз екінші этаппен жүргізіп, бүгін күнге аудан көлемінде 6683 гектар жер телімін мемлекеттік қорға қайтарып алдық. Енді қалған аржақтағы 50% қалды, сонымен біз жұмыс жасаватырмыз. Бұл елді мекендердің 5-7 радиустағы жаңағы жайылымдық жерлер. Басқосуда жануарларды құрықтаудың, уақытша ұстаудың және жансыздандырудың қағидаларын бекіту туралы облыс әкімдігі ветеринария басқармасының басшысы баяндама жасап, депутаттар ережені мақұлдағанымен кейбір нормаларды реттеу бойынша жұмыс жасап құрылатын болды. Қасымжан Байкүшіков, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.